Бүгін Экспресс-ка Республика газетінің бас директоры Алексей Панды туысқандары мен достары соңғы сапарға шығарып салды. Әріптесіміз Үндістанда асау толқынның астында қалған балаларды құтқарамын деп қаза тапқан болатын. Алексей Панды жақсы танитын адамдар ол балаларды өлімге қиып, бейжай қарап тұра алмас деп еске алады. Білікті жетекші адал дос, тәрбиелі әрі ақжарқын адам. Замандастары Алексей Панды тек жақсы қырынан білетіндерін айтады. Оның өліміне газет ұжымының қабырғасы қайысып отыр. Жақындары онымен бірге өткен уақытты ең тамаша жылдар деп есептейді. Біздің ұжым оны өте жақсы көретін, мәдениеті жоғары, сыпайы адам еді. Алексей Владимирұлының жақсы жақтарын сипаттау үшін теңеулер аз. Біздің ұжым қатты қайғыруда. Өйткені мұндай басшының орны бөлек. Адамгершілігі мол азамат ерлікпен қаза тапты. Алексей Пан 21 наурыз күні Гуаши пажайында отбасымен демалып жүрген кезде қайтыс болды. Жұбайының айтуы бойынша Алексей Владимирұлы толқынның астында қалып бара жатқан балақайларды құтқарам деп мұхитқа қойып кетеді. Оларды жағаға шығарып болған соң ауыртпалықты көтер алмаған жүрегі тоқтайды. Бүгін біз соңғы сапарға Алексей Владимировичті шығарып салып тұрмыз. Оның мезгілсіз уақытынан бұрын қайтыс болуы біз үшін үлкен қайғы. Туыстарына, жанұяларына қайғыларын ортақтасып көңіл айтамыз. Ол жетекші ретінде адамгершілігі мол, адал дос азамат еді. Иманды болсын. Алексей Пан Қазақстанның құрметті журналисі. Қазақ ұлттық университетінің журналистика факультетін бітірген. Агни Алатау, Караван газеттерінде жұмыс жасады. Евразиялық өнеркәсіп қауымдастығының баспасөз қызметін басқарды. Ал 2008 жылы Экспресс-К газетінің бас директоры қызметіне тағайындалған болатын.